Сәлем қыздар, бүгінгі видеода кардиган тоқитын боламыз. Ол үшін Alize Maxi жібі және де 7 нөмірлі біз қажет. Ең алдымен арқасын тоқимыз. Бізге 54 петля набирать етеміз. Әрі қарай өздеріңізге ыңғайлы әдіспен бірде-бір резинка тоқимыз. Мен 9 қатар тоқыдым. Резинка тоқып болғаннан кейін бірыңғай оң петлялар тоқисыздар. Оң петляларды тоқып болған соң келесі қатарда теріс петлялар тоқисыздар. Осылай оң теріс қатарларды кезекпен 84 қатар тоқып шығасыздар. Мен 84 қатар тоқып болдым. Енді арқасындағы петляларды осындай ең қарапайым әдіспен жауып шығасыздар. Арқасын тоқып болдық. Енді әрі қарай алдын тоқимыз. Алдын тоқу үшін арқасындағы петлялар санын 2-ге бөлеміз. Менде 54 петля болды. 54-ті 2-ге бөлсек 27-ге тең. Мен бізге 27 петля тіземін. Тағы да 9 қатар бірде-бір резинка тоқимын. Резинка тоқып болғаннан кейін 38 қатар лицевой гладьпен тоқисыздар. Яғни бір қатар оң, бір қатар теріс қылып кезекпен кезек. Мінеки мен 38 қатар лицевой гладьпен тоқып болдым. Енді әрі қарай қысқартулар жасаймын мына шетінен бастап. Ол үшін қазір бір қатар оң қылып тоқимын. Соңғы 4 петля қалғанша оң петлялармен тоқып шығасыздар. Мінеки соңғы 4 петлямыз қалды. 2 петляны осылай екінші бізге алдыңғы стенкасын қаратып қоясыздар. Және де осы алдыңғы стенкасынан оң қылып тоқисыздар екеуін бірге қосып. Әрі қарай бір оң және кромочный петля, теріс петля тоқисыздар. Бірінші қысқарту қатары бітті. Енді тағы 3 қатар тоқимыз. Келесі қатарымыз теріс, одан кейін оң, одан кейін теріс және 4-ші қатарда екінші қысқартуымызды жасаймыз. Қазір екінші қысқартуымызды жасаймыз. Соңғы 4 петля қалғанша оң қылып тоқып шығамыз. 4 петля қалды. Оның алғашқы 2 петлясын алдыңғы стенкасымен бізге осылай салып, екеуін қосып оң қылып тоқып жібереміз. Және де бір оң тоқимыз және кромочный петля теріс қылып тоқимыз. Әрі қарай өз беттерінше тағы осындай 4 қысқарту жасайсыздар. Әр қысқартудың арасында 3 қатар өзгеріссіз тоқып шығасыздар. Барлық 6 қысқартуды жасап болғаннан кейін 24 қатар лицевой гладьпен тоқимыз. Теріс және оң қатарларды кезектестіріп тоқисыздар. 25-ші қатарымызда біз петляларды жабамыз. Алдыңғы жақтың екінші бөлігін тоқыған кезімізде біз қысқартуды қатардың басында жасаймыз. Ең бірінші кромочный петлямызды шешеміз, екінші петляны оң қылып тоқимыз, үшінші және 4-ші петляны артқы стенкасынан бізді өткізіп, оң қылып осындай әдіспен тоқып жібересіздер. Әрі қарай барлығы бірінші бөлігін қалай тоқысаңыздар, дәл солай қайталанады. Тек қана қысқарту алдыңғы жағында және осындай әдіспен жасалады. Барлық бөлшектерді тоқып болғаннан кейін оларды бір-біріне оң бетімен қаратамыз. Себебі тігістер теріс бетінде жасалынады. Қазір иықтарын тігіп шығамыз. Көзі үлкен инеден жіпті өткізесіздер және әрбір өрімді бірінің үстіне бірін қоясыздар. Астыңғы өрім мен үстіңгі өрімді бір-біріне беттестіріп, инені өткізіп, осылай қатардың соңына дейін тігесіздер. Барлығын тігіп болғаннан кейін ең соңғы өрімді, 2 өрімді үстінен тағы бір рет өткізіп, осылай тігіп шығасыздар.
Мінекей тігісіміз оң жағынан осындай болып көрінеді. Енді екінші иығын да дәл осындай әдіспен тігіп шығасыздар. Екі иығын тігіп болғаннан кейін алдыңғы жаққа біз обвязка жасаймыз. Ол үшін мына шетіндегі өрімдерге петлялар қазір көтеретін боламыз. Бізге ол үшін ілмек қажет, және де осы ілмек арқылы мына шетіндегі өрімдерден жіпті өткіземіз. Ең бірінші кромочный мына бірінші өрім. Осыдан қазір мен жіпті алып өткізем. Бір, және де екінші өрімнен де жіпті өткізем. Екі. Енді үшінші петляны біз екі өрімнің ортасында тесік болады. Осылай сол тесіктен өткізіп көтереміз. Бұл біздің прибавкамыз. Тағы да екі өрімнен жіпті өткіземіз. Бір, екі. Үшінші прибавка екі өрімнің ортасынан жасалады. Осындай әдіспен иығына жеткенше өз беттеріңізше тоқып шығасыздар. Крючокта петлялар толып кеткеннен кейін оны бізге өткізесіздер. Біздің лескасы міндетті түрде ұзын болу қажет. Арқасына петля көтерген кезде бір косичкаға бір петлядан көтереміз. Ешқандай прибавка жасамаймыз. Қанша өрім бар, сонша петля көтеріп шығасыздар. Екінші жағынан петля көтереміз. Екі өрімнен петля көтереміз және прибавка жасаймыз. Екі өрімнен петля көтереміз және прибавка жасаймыз. Осылай қатардың соңына дейін петля көтеріп шығасыздар. Енді резинкамызды тоқып бастаймыз. Кромочный петля шешеміз. Одан кейінгі петля теріс, одан кейінгі петля оң. Осылай оң терісті қайталап, өз бетімізше 6 қатар тоқимыз. 6-шы қатардан кейін 7-ші қатарда петляларды жабамыз. Осымен обвязкамыз бітті. Енді әрі қарай қолын тоқимыз. Қолының ені бізде екі жағынан 18,5 сантиметрден, ол 17 косичкадан, 17-ні 17-ге қосқанда 34 косичка. Осылай санап аласыздар да маркер іліп қоясыздар. Енді крючокпен петля көтеретін боламыз. Әуелі 4 косичкадан 4 петля көтереміз, одан кейін прибавка жасаймыз. 2 косичканың ортасынан тағы да 4 петля көтереміз, тағы прибавка жасаймыз. Осылайша жаңағы екінші маркерге дейін тоқып шығасыздар. Барлық петлялар саны менде 44 болды. Мен барлық петляларды көтердім және бізге тіздім. Енді әрі қарай бұл кардиганның теріс жағы болғандықтан тек теріс петлялар тоқимыз қатардың соңына дейін. Екінші қатарымыз оң жақта орналасқандықтан оны оң петлялармен тоқимыз. Әрі қарай теріс жақтағы петляларды теріс қылып тоқимыз. Осындай әдіспен өз беттеріңізше 76 қатар ешбір өзгеріссіз тоқып шығасыздар. 77 қатар оң қылып тоқып болдым. Ұзындығы шамамен 40 сантиметр болды. Енді әрі қарай қысқарту жасаймыз. Бірінші кромочный петлямызды шешеміз, одан кейінгі екі петляны оң қылып қосып тоқимыз. Одан кейін тағы бір оң петля тоқимыз, келесі екі петляны қосып тоқимыз. Осылай қатардың соңына дейін бір петля оң, екі петля бірге қосып тоқисыздар. Менде мұнда 5 петля қалды. Оның екеуін қазір оң қылып тоқимын. Қысқартудан кейін тоқып жатырмын. Және де тағы 2 петляны бірге қосып тоқып жіберемін. Последний кромочный петляны теріс қылып тоқимын. Болды, осымен қатарымыз аяқталды. Бұл қатарда барлық петлялар саны 30 болу керек. Келесі қатарда мен 4 қысқарту жасадым. Біреуі қатардың басында, екеуі қатардың орта жақтарында, ал төртіншісі ең аяқ жағында жасадым. Барлық петлялар саны 26 болу керек.
Әрі қарай бірде-бір резинка тоқимыз. Бірінші қатарымызды аяқтаймыз, содан кейін айналдырып тоқитын боламыз. Соңғы петлямыз қалды, оны теріс қылып тоқимыз. Және де біз тоқымамызды екіге бөлеміз. Тоқыманың ортасынан лесканы тартып шығарамыз. Өйткені айналдырып тоқимыз. Және де қатардың басындағы ең бірінші петлямыздан бастап тоқимыз. Оны қазір резинканың суреті бойынша қалай келіп тұр, солай тоқимыз. Менде бірінші петлям оң петля, оны оң қылып тоқимын. Келесін теріс қылып тоқимын. Осылайша өз беттеріңізше тағы 6 қатар тоқисыздар. 7 қатар тоқып болғаннан кейін 8-ші қатарда петляларды жабамыз. Тоқып болғаннан кейін жіпті қырқып алып тастаймыз да, көзі үлкен инеден өткізіп, осылай қатарды жалғаймыз. Және де қалған жіпті екіге бөлеміз. Көзі үлкен инеден өткізіп, тығып қоямыз. Мына тұрған оң петля өрім болып көрінеді. Соның жаңағы шеткі жіптерінен инені өткізіп, осылай жіпті тығып қоясыздар. Екінші бөлінген жіпті де дәл солай инеден өткіземіз. Және де өрімнің шеткі жағынан осылай өткізіп, жіпті тығып қоямыз. Әрі қарай екі жақты жалғап, шеттерінен тігіп шығамыз. Жіпті инеден өткіземіз және кромочный петляларды бір-біріне беттестіріп қойып, астыңғы және үстіңгі петлялардан инені өткізіп тігіп шығасыздар. Мінекей менің кардиганым дайын болды. Дайын күйінде осындай болып көрінеді. Мен бұл кардиганға тағы да түлкі аппликациясын тоқып бетіне тіктім. Киген кезде өте необычный, әдемі және күшті болып көрінеді. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Міндетті түрде лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.